Аймақта соғыс және тыл ардагерлері мен жалғыз басты қарияларға көмек көрсету мақсатында ұрпақ тағзымы атты патриоттық акция басталды. Қайырымдылық шарасын Жас Отан жастар қанатының облыстық филиалы мен жастар ресурстық орталығы бірлесіп ұйымдастыруда. Патриоттық акция Нұр Отан партиясының ардагерлерді ардақтайық жобасы аясында жүзеге асырылуда. Белсенді жастар мен әлеуметтік және денсаулық сақтау саласының мамандары облыстың барлық аудандарында болып, Ұлы Отан соғысы және тыл ардагерлері мен жалғыз басты қарияларға көмек қолын созбақ. Сондай-ақ соғыс ардагерлерінің аты берілген 25 көше мен жауынгерлерге арналған ескерткіштер маңына тазалық жұмыстары жүргізіледі. Жалпы акцияға 1500-нан астам белсенді топ өкілі қатыспақ. Акцияның аясында біз Ұлы Отан соғысының ардагерлерін, тыл ардагерлерін қоса алғанда 270 ардагерді қамтамасыз етеміз деп жоспарлап отырмыз. 270 ардагерге адресті түрде қол көмектер көрсетілетін болады. Мұнымен қоса Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне адресті аралаған сәтте жанымызда медицина, яғни денсаулық сақтау саласы мамандары, әлеуметтік саласы мамандары осы жағдайын біліп, ардагеріміздің мәселелерімен танысатын боламыз. Мұнымен қоса осы ардагерлер ардақтайық жобасы аясында біз осы Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне және де тыл ардагерлеріне бір айлық қамқорлық акциясын бастап отырмыз.